Шаршап кеттім ғой. Бір далаға шығып кетейінші. Әйтпесе болмайды. Тағы ана кривер келіп кетті. Давайте барып далаға. Ой. Уф. Мынандай нәрсе. Қараңдар, мен жаңа мындай бөлме істеген болдым, сендерге көрсеткім келіп жүрген. Мындай мынандай бөлме бар. Іші туалетке барайыншы. Туалетке бар. Туалетке барайын. Туалетке барайын. Болды, туалетке шығып алдым, болды. Істеп тастайын. Жарайды. Далаға шығып қайтайын. Мыналар не алып келіп тұр? Мыналар жынды ма, тыныштық па мыналардікі? Я изумруд тұрғызып қойған. Мә, what the hell? Неме ғой, мынаған түсіріп. Мә, таңғалып көз көзіне. Ақша? Не болды? Ерасыл, сенің өтіп қаласың, бізге керек. Керек, тыныштық па сендердікі? Шатырын бітірмеген ғой, ішін бітірген ғой. Надо будет. Ішін де аламыз ба, андайын аламыз ба, бізге өтіп қаласың керек болып тұр. Сатып аламын ба, сатып аламын, мен сатып аламын, мен, мен. Бәріңе де бөлме жетеді негізі, бәрі. Негізі бәрі. Мынау үй дәу секілді, бәріміз тұра алатын секілді. Ә? Бірақ бітпеген үй ғой бір жерде, кейбір жерде. Бірақ біткен ол, түрде қарасаң. Мә. Қайын Егер мынауды бітсең, мына ақшаның бәрін саған беретін едім. Сол. Өйткені мына ақшаны бере түсіп, сен өткен үйді сатып алып, сатып алып бізге берсең. Енді анау үй күшті секілді, әдемі соқсың. Ойбай, шетелдер. Енді шүлші мына ақшаны алып сендер сендер миллионерсіңдер, мына изумрудты қайдан таптыңдар? Мә. Бірақ сатып алуға болады, бірақ сатып алмайсыңдар. Кешіріңдер. Мен сендерге бере салатын ақымақ емеспін. Соның арасында бермеймін, болды. Алмайсыңдар. Осымен қош болыңдар. Ә, бермесек өзі кінәлісің. Ма? Болды, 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 болды. Ана бір ренжіп. Мына үйді сатып, сатып. Сатып аламыз да, сатып аламыз. Ана ғой, сатып аламыз. Бәрін қазір-ақ сатып аламыз. Түсіндің бе? Ойбай, ойбай десе, ойбай. Жаңадан үй десе, жарайды. Онда сатып, сатып ал, сатып аламыз. Мә. Қатты әдемі мына жительдер біртүрлі ғой. Жарайды, амандасайын. Хай, бәріңе сәлем, достар. Ерасыл. Біз бүгін көріп тұрғандай анау бір жительдер бар ғой. Жительдер. Сол жительдер мына үй сатып аламыз дейді. Ютубқа сатып ал. Мен бірақ оларға бермеймін. Не мың машина келе ма, мың танк келе ма, бермеймін бірақ. Мына жительдер, мен сендердің мына үйлеріңе маған бәрібір. Не әкелді? Ланд Крузер ма келді сендер мына үйді бір сатып берейін да. Ерасыл, саған айтып тұрмыз. Мына ютуб қаласында бізге сат. Болмаса жаман болған. Ақырын, мен негізі сатамын, бірақ мына үй сатқым келіп тұрған жоқ. Да, дос сөйтсең ғой, онда ақша жоқ. Ақшаларымды да аламын, бірақ мына үй қалыстарын мен сатпаймын. Сен не, бізге не, өтше бір шартымызды не істемей тұрсың ба? А? Ойбай, ойбай десе, қазір бәрін үрлеп сатып аламыз да. Сатып аламыз, анау ақша береміз саған. Ақша, ақша болса болды, бірақ мен изін. Бірақ Бірақ мына үй сатып алуың керек, сатып алуың керек. Мына кішкентай балалардың ойнайтын жерлері бар ма? Ойбай, сендер не парк болмасыңдар, әлде ана парк емессіңдер, кішкентай балалар ойнайтын. Қонақ үй емессіңдер, келіп бір күнге жыртып салатын. Кішкентай бермеймін да, сендер бір қонақ үй сендер береді екенмін да. Мына үйді беріп жіберсем оңай қалды. Мына кузницада тұрып алар едім мен. Кузницада, кузница. Бірақ сен кузницаң бар. Сен сатырға өтпей. Ойбай, сендер дәу биік хаус отырасыңдар да. Ал мен бір кішкентай бір кузнецкийде, мысалы, кішкентай бір кузнецкийде тұрады екенмін да. Өртеніп кетеді, жағылып кететін. Онда кузнецкий сатып алсақ та болады. Ой, сен кузнецкий немене? Бірақ шындығында ютуб қаласы маған ұнап тұр. Ей, жігіттер, басын құршы, пошел нахуй, бля. Сатып аламын, бірақ ақшаларды аламын, бірақ пошел нахуй вообще. Мына ақшамен келеді, о, шатырды бітіруге де болады ғой ақшамен. Хотя, не знаю, бере салады деймін. Құршы, жынды екен ғой адам деген, ең дұрыс адам деген. Бере ме екен? Бермеймін, надо будет. Өздеріне қызық адамдар екен, өздерінше бір шарт қоятындай. Ақша сала салайын, мә, жительдерің қызық қой. Ойбай, ойбай десе, ойбай десе, не деген масқара десе. Кете салайын.